Өрт әрқашан үлкен жалыннан пайда болмайды. Кейде бір ұшқынның өзі ғана орны толмас қайғыға себеп болады. Көпшілік қоқысты жағуды қарапайым әрекет деп ойлайды. Бірақ бұл әрекет ауаны ластайды. Өрттің шығу қаупін арттырады және қоршаған ортаға орны толмас зиян келтіреді. Есіңізде болсын, Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 336 бабына сәйкес, қалдықтарды жағу кезінде атмосфералық ауаны қорғау және өрт қауіпсіздігі талаптарын бұзу әкімшілік жауапкершілікке әкеп соғады. Қоқысты арнайы орындарға тастаңыз. Өрт қауіпсіздігі талаптарын сақтаңыз. Табиғатты қорғау әр азаматтың ортақ міндеті. Өрттің алдын алу өз қолымызда. Табиғатты қорғап, қоқысты жақпаңыз.